Хей, баршаңызға сәлем! Сіздермен бірге Джонни, достар. Бүгін біз, короче, тегі сәлем выживаниясын аяқтайтын боламыз. Ендеше, видео бастамас бұрын подписаться деген кнопканы басып, колокольчикті де басайық. Иә, достар, бүгін тегі сәлем выживаниясын аяқтайтын боламыз. Өйткені не себепті деп отырған шығарсыздар. Әрине, бұл тегі сәлем выживаниясы көпте, көп адамдарға ұнаған болатын, бірақ, достар, мен бұл тегі сәлем выживаниясын аяқтайын деп отырмын. Өйткені бұл себепті, қалай айтсам болады, екі себебі бар. Бірінші себебі мен өзім, достар, өзім, достар, мен, короче, ше, бір летсплейді бар еді ғой, мен көп шығарып жүргім келмейді. Бір екі ақ бөлім болса, маған сол да жетеді. Просто неге екенін білмеймін, сондай, короче, сондай бір нәрсе, мінезім бар ше. Екіншісі, достар, бізде тегі сәлемде вообще ресурстар нөл, нөл. Бізге бір братандарымыз айтып жатыр: «Сен давай не жасамайсың ба?» – деп. Короче, моба ферма деп айтып жатқан шығар, ой, темір фермасын жасай деп жатқан шығарсыздар, достар. Бірақ, достар, бұл темір фермасын жасау үшін біздерге ресурстар жетпейді бұл тегіс әлемде, и мен ешқандай ауылдарды таба алмадым. Сондықтан, достар, осы екі себептіктен тегіс әлем аяқтаймыз. Бізде бірақ моб фермасы бар деп отырған шығарсыздар. Ода ресурстар аз түседі. Міне, қанша, бір аптада бір ақ садақ түсті. Ужас қой, достар. Мынау не, достар? Қайдағы дым түспейді, достар. Сондықтан, достар, бүгін мен тегіс әлем выживаниясын аяқтайын деп отырмын. Бірақ арнам до конца жаппаймын, әрине, қорықпаңыздар. Мен просто ғана осы летсплейді жабамын. Ал ертең немесе ертеңнің арғы күні, бұйыртса, ауыл өмірі атты жаңа летсплей шығады. Ол, айтпақшы, летсплей дегенде ол не емес, достар, выживание секілді емес, ол жерде оқиға секілді түсіремін ғой. Короче, достар, соны күтіңіздер. Лайк басыңыздар және комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Давай, бұл видеоға, осы видеоға давай жеті лайк басып тастаңыздар. 7 лайк, давай. Енді баса аласыздар ма, білмеймін мен. Басып тастайсыздар, сіздерге сенеміз ғой. 7 лайк басып тастаңыздар. Сол кезде мен, короче, ше, сол выживаниямды жасай беретін боламын, достар. Иә, достар, сіздерге егер осы выживание ұнап жатса, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Бірақ бұл аяқтайын деп жатырмын, неге ұнап жатса, бірақ сонда да, достар, пофиг. Достар, егер сіздерге тегіс әлем осы выживание ұнап жатса, уайымдамаңыздар, ертең жаңа выживаниялар шығады. Қорықпаңыздар, достар, өте қорықпаңыздар, қорықпаңыздар, шығады, достар, қорықпаңыздар. Сіздер қорықпасаңыздар болды, достар. Мен сіздерге сенемін, сіздер де маған сеніңіздер. Тоқтатпаңыздар лайк басып және тіркелуді. Давай, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, 60 подписчик қылдырып жіберіңіздер. Бірақ 60-та болып кетуі мүмкін бұл видеоны салып тастағанша, білмеймін, енді көріп жатармыз, достар. Иә, егер сіздерге осы видео ұнап жатса, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар және комментарий қалдыруды да ұмытпаңыздар. Иә, достар, енді не істейміз, достар? Ендеше, достар, бүгінгі тегіс әлемнің соңғы бөлімі, төртінші бөлім, соңғы бөлімі. Ендеше, тіркеліңіздер, давай.